қазіргі таңда 340 мешіт бар, елге қызмет жасап жатқан. Біз осы Әулиеата өңірінің алғаш исламның қазығы қағылған жер ретінде бұны насихаттауымыз керек. Себебі біздің ең алғаш осы Қытайдың Тан династиясы осы Әулиеатаға дейін қала берді, қазақ жерінің барлығын экспансиялау мақсатында бізге кірген уақытында аббасилердің, арабтардың әскерлерімен осы Талас бойында біздің осы Жамбыл облысы кіреді. Және сонымен бірге Қырғызстанның да біраз бөлігі кіреді. Осы тұста үлкен қақтығыс орын алады. Ол 751 жылы. Бұлай қарағанда Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам 570 жыл дүниеге келсе, 610 жылдан кейін пайғамбарлықпен елге үгіт жүргізсе, 632-33 жылы дүниеден озды. Іле сала артына 100 жыл уақыт. Ол өте көп уақыт емес. Бұлай қарағанда әлі де болса да пайғамбардың көзін көргендер, пайғамбардың көзін көргеннің көзін көргендер, бұрмаланбаған таза жолын ұстанған сол аббасилер халифаты тұсында екі жақты осы өңірде үлкен қақтығыс орын алады. Оны тарихшылардың жазуы бойынша 751 жылы орын алды. Жаз мезгілі еді, шілде еді. 5 күн созылған соғыстың 5-ші күні Қарлұқ әскері бір шетінен Қытайдың Тан династиясының әскеріне соққы беріп, содан кейін барып, Қытайдың әскері мәжбүр артқа шегінген. Міне осы 751 жылы болды бұл оқиға. Араб орта ғасыр тарихшыларының айтуы бойынша 932 жылы алғаш мешіт осы оңтүстік өңірде соғылған. Аббасилер дәуірінде сол кездегі болған оқиғадан кейін осы Қазақстанда Ұлы Жібек жолы бойында қалаларда мешіттер, медреселер болды. Осы тарихи жазбалардың бірінде Баласағұн қаласы бар. Осы Алматыға қарай шыққан уақытта Чуға жетпей жолдың бойында үлкен қазба жұмыстарда жүрді соңғы уақыттарда. Сол Баласағұн қаласының өзінде орта ғасырда 40-50 мешіт және 20 медресе жұмыс істеген деп айтады. Сол заманның өзінде біздің руханиятқа, жалпы дінге халықтың берік болғандығын көрсетеді. Яғни ол дінге берік болу деген ол қазақилықтан бет бұру емес. Біздің асыл дініміз, біздің қазақ болып қалыптасуымызға, біздің қазақтың ынтымағы мен бірлігін сақтауға үлкен үлес қосқан ислам діні. Сондықтан да ислам діні бұл біздің ата-бабаларымыздың осы дінді ұстану арқылы, дін мен дәстүрді егіз ұғым ретінде ұстанып, бірін-бірінен жетілдіртіп, бұл бағытта Аллаға шүкір осы күнге дейін ұрпақтың қолына таза, асыл діни құдайдың құндылықтарын насихаттап келеді. Сол құндылықтың бірін Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қазіргі таңда қолға алып жүргізіп отыр.